2015 жыл Қазақстан халқы ассамблеясының жылы. Бұл институттың құрылғанына 20 жыл толады. Түрлі ұлттар мен ұлыстардың мекеніне айналған Қазақ елі тұтастық пен этносаралық үлесімді сақтауды ұлы мұратына айналдырды. Солтүстік Қазақстандағы шешен ингуш қоғамының жетекшілері елдің өсіп-өркендеуі тікелей осы достық пен берекенің нәтижесі деп санайды. Жергілікті шешен ингуш қоғамының жетекшісі Муса Дадаевтың отбасында 5 бала бар. Магомед, Амир, Минкаил және Фатима. Ал ең кенжесін Нұрсұлтан деп атаған. Бұл ұлымның есімі Нұрсұлтан, әкем елбасының құрметіне арнайы қойған болатын. Муса Дадаевтың айтуынша елдегі бірлік пен береке елбасының есімен тікелей байланысты. Бір кездері Қазақстан халқы қуғын сүргіннен пана іздеген ұлттарды қабылдаған болатын. Қазір солтүстік аймақта 3000-ға жуық шешен мен ингуш ұлтының өкілі жергілікті тұрғындармен тату тәтті өмір сүріп жатыр. 2005 жылы Қазақстан халқы ассамблеясы құрылған еді. Біз алғашқылардың бірі болып мұнда қоғамдық ұйым құрдық. Соның арқасында тек ұлттар ретінде ғана емес, табысты кәсіпкерлер ретінде де қалыптастық. Сонымен қатар әрине Қазақстан халқы ассамблеясы түрлі этностар арасындағы бірлік пен берекені сақтады. Ал облыстық аурухана қабылдау бөлімінің меңгерушісі Макка Албакова бірлік пен береке бар кезде ғана елдің басына бақ қонатынын айтады. Расында да тәуелсіздік алған алғашқы жылдары ел медицинасы әлдеқайда артта болған еді. Қазір бәрі керісінше, отандық мамандар ең күрделі деген операциялардың өзін сәтті жасап жүр. Бүкіл әлемде қазір түрлі қақтығыстар болып жатқанын білеміз. Алайда біздің елде ондай бассыздықтарға жол берілмейтініне сенімдімін. Себебі президентіміз елдегі бірлік пен берекені сақтауға барын салуда. Халық та оған нық сеніммен қарайды. Қазір солтүстік Қазақстанда 100-ден астам ұлт пен ұлыстың өкілі тұрады. Аймақта 20-ден аса этномәдени орталықтар жұмыс жасайды. Олар ассамблея қанатының астында өз тілі мен салт-дәстүрлерін сақтап, мәдениетін дамытуға мүмкіндік алып отыр. Аслан Қаженов, Дмитрий Рура, Руслан Алиев, Петропавл.